Бельгияның Бинш қаласында көркем карнавал өтіп жатыр. Қыстың аяқталғанын айғақтайтын фольклорлық мерекенің тарихы тереңде. Орта ғасырдан бүгінге дейін жалғасып келе жатқан фестиваль ЮНЕСКО-ның мәдени мұра кітабына енгізілген. Ауқымдылығы мен әсемдігі жағынан Венеция карнавалынан еш кем түспейтін мерекеден Нұрсұлу қасын тарқатады. Бельгияның Валония аймағына жиналған көптің көңілі бүгін мына кейіпкерде. Жил деп атағандармен оның не мағына беретінін нақты ешкім білмейді. Бірақ 7 ғасырдан бері фольклорлық мерекенің сценарийі де, кейіпкердің киімі де өзгеріссіз. Арыстан бейнеленген ала-құла костюм, оған суықты үркіту үшін сыңғырлақ қоңыраулар ілінген. Ағаш аяқ киім мен түйеқұстың қауырсынан жасалған қалпақ. Салмағы 3 келі болатын зілдей бас киіммен 5 сағат жүру оңай емес. Менің жасым 62-де. Бұл карнавалға 30 жылдан бері қатысып келемін. Бұл бізге ата-бабадан қалған мұра ғой. Оны келешек ұрпаққа жеткізу біздің міндетіміз. Дәстүрге сәйкес карнавалдағы желдің рөлін тек қаланың байырғы тұрғындары ғана сомдай алады. Өзгелер арлекин сияқты күлдіргі адаммен серінің костюмін киіп, себеттегі цитрус жемісті таратуға ғана жәрдемдеседі. Мерекелерде әдетте кәмпиттен шашу шашатын, ал бұл жолы жилдер халыққа апельсин лақтырып жатыр. Қағып алған адамға осы жыл сәтті болады деген сенім бар. Карнавалға алғаш келгендер қолдарын аспанға созып, апельсин ұстайым деп әлек. Ал әккі туристер қалпақтарын тосып, бір емес бірнеше кел жемісті жинап үлгерді. Мен карнавалды көру үшін 2 баламды ертіп Австралиядан келдім. Биылғы жыл біздің отбасы үшін керемет жыл болуы тиіс. Өйткені біз бірнеше жеміс қағып алдық. Жемісті жилдердің өздеріне жеуге болмайды. Олар балық, аш шаянсынды, теңіз өнімдерімен тамақтанады. Осындай қызыққа толы карнавалды тамашалауға келген 400 мың турист түнде мерекелік отшашудың куәсі болады. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бельгияның Бинш қаласынан.